Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, ұлттық арна журналистері сәрсенбінің басты ақпаратын ұсынады. Студияда Данияр Меңілбеков. Бүгін көретіндеріңіз. Бұдан былай мемлекеттік мекемелер тек отандық телеарналарды көруі тиіс. Бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңға бірқатар өзгерістер енгізілмек. Алматыда темір жол вагоны жанармай құю бекетіне аударылып кетті. Қауіп әлі бар. Цифрлық Қазақстан жобасы жаһандағы ең ірі технологиялық конференцияда таныстырылды. Еліміз алғаш рет Лиссабондағы халықаралық веб-саммитке қатысып жатыр. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Қостанайға барды. Өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму жағдайы жақсарған. Әсіресе құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Мемлекеттік бағдарламалардың қайғайсын болса да Қостанай облысы өте тиімді пайдаланып отыр. Құрылыстан бөлек автомобиль құрастыру бойынша еліміздегі ең ірі зауытта осы өңірде. Бүгін шетелдік инвесторлармен құны 1 миллиард доллар болатын келісім шарт бекітілді. Бұл қаражат елімізде автомобиль индустриясын дамытуға бағытталады. Қостанайда жаңа келбеті жайында тілшіміз Ғабит Ұзақбай баяндасын. Бұрын әуежай мен қала арасы маң дала еді. Қазір бұл аралықта қарқынды құрылыс. Елбасы әуежайдан түскеннен кейін аэропорт деп аталатын осы жаңа ауданның құрылыс жұмысымен танысты. Жалпы аумағы 31 гектардан асады. Барлығы 41 үй салынуы тиіс, шамамен 3000-ға жуық пәтер. Осы күнге дейін 16 үйдің құрылысы аяқталып, 987 отбасыға пәтер кілті берілген. Пәтердің әр шаршы метрі 136 мың теңгеден басталады. Қала тұрғындары үшін қол жетімді. Баспаналы болу біздің көптен күткен арманымыз еді. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы міне сол арманымыз орындалып, жеке пәтерге қол жеткіздік. Отбасымыздың айлық табысы 300 мың теңге. 9 жылға 60 мыңнан төлеп тұру бізге ешқандай қиындық тудырмайды. Мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан осындай қолдауға айтар алғысымыз шексіз. Мына жаңа аудан қаланың ауқымын кеңейтті. Көп қабатты көрікті үйлер, мұнтаздай таза аула және заманына сай инфрақұрылым. Бұл Қостанай қаласының жаңа келбеті. Мемлекеттің беріп отырған мүмкіндігін барынша пайдаланудың арқасында қалаға қала қосылып тұр. Қостанай қаласы нұрлы жер бағдарламасын өте сәтті пайдаланып отырған аймақ. Мына үйлердің құрылысы 3 жыл бұрын басталған, алдағы жылдарда үй салу, құрылыс жұмыстары тоқтамайды. Елбасы барған келесі нысан Сарыарқа автопром зауыты. Кәсіпорын жақында ғана жаңа желіні іске қосты. Енді зауыт жеңіл көліктің Jack S3 маркасын шығарады. Сарыарқа автопром мен Қытайдың трансұлттық компаниясы Genertech CMC мен арнайы келісімді бекіткен. Оған сәйкес алдағы 10 жылда 1 миллиард доллар қаражат бөлінеді. Қазірдің өзінде бастапқы 25 миллион доллар жұмсалды. Осы қаражатпен дәнекерлеу, сырлау, бояу және соңғы жинақтау конвейер желісі іске қосылды. Нәтижесінде көлікті құрастырудағы отандық үлестің салмағы 35%-ға жетті. Зауыттағы мамандардың барлығы жергілікті тұрғындар. Мен есімім Әділ, сізбен осылай бетпе-бет кездескеніме өте қуаныштымын. Жалпы мен осы индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша Қостанайда грантқа иеленіп, әріптестерім бар мінекей. Осы қатарда оқыдық, білім алдық. Сендер не істейсің? Қандай жұмыс? Мен осы жерде болып істеймін, контролер. Контролерсің? Иә. Қазіргі кезде мен осы 4 жыл болды осы лабораторияда жұмыс істеп жүргеніме. Осы жазда семьяммен бірге экспоға бардық, өте ұнады. Жоғары деңгейде өтті. Өзіміз біз заводта 400-ден астам Ивеко автобустарын жасап шығардық. Олар сапасы жақсы қазіргі кезде. На покупку автомобиля создаем условия, чтобы наша конкуренция была на уровне. Евразийский экономический союз открывает рынок для всех общий. И реализация есть, производство есть, люди работают, заработная плата есть, нормальная, да? Ахмед. Жить можно. Мемлекет басшысы осы жерде инвесторлармен кездесіп, облыс әкімінің баяндамасын тыңдады. Аймақ инвестиция тарту бойынша елімізде алдыңғы орында. Қазір Гринфилд деп аталатын арнайы еркін аймағын іске қосқан. Қазір облыста құрылыс материалдарын шығаратын кәсіпорындар қатары көбейген. Бұл мемлекеттің кәсіпкерлікті қолдаудағы нәтижесі. Осы тұста елбасы облыс әкіміне халықты кәсіпкерлікке үйретуді тағы тапсырды. Ауылда тұратындар қайдан біледі? Иә, оқытып жатырмыз бәрін. Мамандық алып жатыр, игеріп. Надо научить людей, как бизнес открывать, куда идти, как кредиты делаются, как рассчитываются. Вот они хорошую работу проводят, надо поддержать. Сондай. Потому что объем произведенной продукции малым и средним бизнесом должен расти.
Я смотрю по занятости, мое поручение всем. У тебя с аэропорта идешь, сказано, сколько людей будет в этом году рабочих мест. И вот по малому и среднему бизнесу научить людей, чтобы каждый начал заниматься, сам себя обеспечивать всем необходимым и государству помогать. Қостанай еліміздің аграрлық аймағы биыл 5 миллион тоннадан астам астық бастырды. Осы аграрлықпен қатар өнеркәсіп кешені де жақсы дамып келеді. Шетелдің, әсіресе Қытайдың алпауыт инвесторлары дәл осы Қостанай өңіріне қаржы салуға талпынып отыр. Соңғы 9 айдың қорытындысы бойынша тартылған инвестиция көлемі 22%-ға артқан өткен жылмен салыстырғанда. Жалпы айтқанда, жаңа индустрия саласында өңірдің болашағы зор. Ғабит Зоқбай, Дархан Әлібек, Бауыржан Бөрдібаев, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы Қостанайдан. Мемлекет басшысы Қостанайдағы жұмыс сапарында басқа да нысандарды аралап көрді. Қостанай Плаза, бұл отбасылық ойын-сауық және сауда орталығы. Аумағы 25200 шаршы метрден асады. Жұмсалған қаржы 4,12 миллиард теңге. Мұнда балалардың ойын алаңы, 6 кинотеатр және жалға берілетін сауда орындары бар. Соңғы 2 айдан бері қала тұрғындары үшін жайлы демалыс орны айналған. Мұнда елбасына Рудный балалар үйінің тәрбиеленушілері күтіп алды. Орталықтағы барлық мүмкіндікті пайдаланып, демалып жүрген балалар мемлекет басшысына тілектерін айтып, алғыстарын жеткізді. Я Денисов Николай. Я занимаюсь борьбой, теннисом. Хожу на рисование. Моя заветная мечта сбылась. Спасибо, Мишута, напишем. Пусть сбудутся твои мечты, ладно? Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы олардың журналистер жолдаған сауалдарға берген жауабының сапасына байланысты болуы мүмкін. Бұл туралы ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев айтты. Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында ақпарат және коммуникациялар мәселелері бойынша өзгерістерді қамтыған заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Жалпы алғанда құжатқа 200-ден астам өзгертулер мен толықтырулар енгізілмек. Индира Бегайдардың бейнематериалы. Былтыр үкімет сағатында министр Дәурен Абаев бақ саласындағы кейбір түйткілдерді келесі жылы заңға кіргізіп парламентке алып келеміз деп еді. Сол уәдесінде тұрды. Жаңа құжатта жаңалық көп. Енді мемлекеттік қызметкерлердің өздері бақ өкілдеріне сұхбат беруге, ақпарат жариялауға ынталы болады. Өйткені табысы соған байланысты болмақ. Получается, если он не отвечает, яғни егер ол журналистке жауап бермесе, оның рейтингі түседі. Ол дегеніміз аз жалақы мен аз бонус алады деген сөз. Ол сол көрсеткішке сәйкес болуы тиіс, соған байланысты жұмыс істеу керек. Ал басшысы оны бақылап отырады, KPI-ге сәйкес пе, жоқ па. Өзгенікін зор, өзіміздікін қор көретініміз рас. Енді мемлекеттік мекемелер мен ұйымдарда тек отандық телеарналар көрсетіледі. Бұқаралық ақпарат құралдарында азаматтардың суретін рұқсат сұрамай жариялауға болатыны айқындалды. Мысалы, ол көпшілік жаппай қатысатын мәдени, спорттық және басқа да шараларға жұрт алдында сөз сөйлеуге қатысты. Депутаттар ақпарат барынша қолжетімді болуы тиіс дейді. Законопроект содержит норму. Заң жобасында норма бар. Онда ақпарат иелері 15 күннің ішінде журналист сауалына жауап бере алады делінген. Жұмыс тобының отырысында депутаттар бұл мерзімді 10 тіпті 5-7 күнге қысқартуды ұсынған болатын. Осы ұсынысқа көзқарасыңыз қандай? Біз бұл ұсынысты қарап, жұмыс топтарының отырыстарында қысқаратын уақытты бекіте аламыз. Зорлық зомбылықтан зардап шеккен баланың жеке басын анықтайтын кез келген ақпаратты, оның суретін ақпарат құралдарында жариялауға шектеу қою ұсынылып отыр. Сонымен қатар күмәнді ақпаратты жариялағанда туындайтын дауларды сотқа дейін реттеу тәртібін өзгерту жоспарлануда. 21-ші бапқа өзгерістер енгізілмек. Онда журналистер ақпаратты жариялау үшін жеке тұлғадан өмірі туралы, дәрігерлік, банктік, коммерциялық және өзге де заңмен қорғалатын құпияны жариялау үшін рұқсат алуы керек. Өзге құпияға не жатады? Бұл банктік жеке қызмет құпиялар болуы мүмкін, яғни заңмен қорғалған деп отырмыз. Заң белгілі ақпарат құпия ақпаратқа жатады деген жағдай. Қазақстанда 600 мыңға тарта отбасы сор спутниктік тарелкаларды пайдаланып жүр. Жалпы елімізде 1,5 миллион адам қазақстандық телеарналарды қарамайды. Население Казахстана использует. Еліміздегі азаматтардың біраз бөлігі сор тарелкаларды пайдаланып, отандық бақ таратқан ақпараттардан тыс қалып отыр. Осы орайда аталған салаға бақылау қалай жүргізіледі? Министр Дәурен Абаев заң жобасы бойынша аталған салада лицензия мен өзінің спутниктік жүйесі жоқ операторларға тыйым салу нормасы ұсынылып отырғанын айтты. Жалпы ақпарат және коммуникациялар мәселелерін қамтитын бұл жобада 12 заң мен 4 кодекске өзгерістер мен толықтырулар енгізу көзделген. Заң жобасы қабылданатын болса, бұқаралық ақпарат құралдарының жағдайына кері әсерін тигізбейді. Қазақстандағы медиа саланың құқықтық іргетасы керісінше бекей түседі деген ойдамын. Ұсынылған құжатты орындау және заңнаманы іске асыру барлық
халықаралық стандарттар мен талаптарға толық сәйкес. Осыны да ескеру қажет. Оң өзгерістерді көздеген құжатты депутаттар бір ауыздан бірінші оқылымда мақұлдады. Индира Бегайдар, Сапар Ақын Қалжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Аталған заң жобасы қоғамда қызу талқыланды. Жұмыс тобы өңірлерді аралап мамандардың пікірлерін тыңдады. Айтылған ұсыныстардың ешқайсы назардан тыс қалған жоқ. Салмақтылары құжатқа енгізілген. Заң жобасымен жауапты мамандарған емес үкіметтік емес және халықаралық ұйым өкілдерінің де айналысқаны көрініп тұр, дейді сарапшылар. Заң жобасы расымен де кең көлемде талқыланды. Оған өзім куә болдым. Депутаттар жұмысты жүйелі жүргізе білді. Олар отандық медиа саласының мамандарын тіпті шетелдік сарапшылармен ашық диалогқа барып пікірлерін ескерді. Қазір әлем ерекше қарқынмен жылдам өзгеруде. Тиісінше әр елдің заңы да сондай талаптарға төтеп бере алатындай болуы керек. Мұны жауапты тұлғалар жоғарғы деңгейде ұйымдастыралды деп ойлаймын. Мәжіліс депутаттары бүгін сондай-ақ жер қойнауы мен жер қойнауын пайдалану туралы кодекс жобасын мақұлдады. Онда жер қойнауын пайдаланушылар мен инвесторлар үшін рәсімдерді барынша жеңілдету ұсынылып отыр. Отырыста баяндама жасаған инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбектің мәлімдеуінше, кодекс жобасы жер қойнауын пайдаланушылардың жұмысына кездесетін кедергілерді жойып, саланың құқықтық базасын жетілдіруге, халықаралық стандарттарға өтуге және инвестициялық климатты жақсартып, салаға тікелей шетелдік инвестициялар тартуға бағытталған. Елімізде барлау жұмыстарын жүргізу үшін лицензиялау немесе келісім шарт құжаттарын рәсімдеуге бұрын 12 айдан 18 айға дейін уақыт кететін болса, енді оған тек 10-12 күн жұмсалады. Мұны қалалардың халқының әлеуметтік экономикалық жағдайының нашарлауына жол бермеу үшін сіздер қандай шаралар қабылдауды көздеп отырсыздар? Никто без поддержки не останется. Ешкім қолдаусыз қалмайды. Жұмыс уақытша тоқтап, жергілікті бюджетке шығын түскен күннің өзінде біз қазір жұмыс істеп жатқан механизм арқылы бұл мәселені шешеміз. Бұл мақсатта қаржы аударымдары жедел шара немесе жүйелі шара жүзеге асырылады. Яғни сол елді мекенді моноқалалар бағдарламасына және өзге де бағдарламаларға қосамыз. Еліміздегі пайдалы қазбаларды игеру және өңдеу деңгейі қандай? Бұл бүгінгі басты тақырып. Студиямыздың қонағы индустрия және даму министрлігінің геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің төрағасы Ақбатыр Надырбаев, сұхбатты әріптесім Миржан Әлібекұлы жүргізеді. Ресейдің Алтай өңірінде қазақстандық жолаушылар автобусы апатқа ұшырады. Өскеменнен Новосібірге бет алған көлікке жолдың қарама-қарсы бағытына шығып кеткен екі бірдей жеңіл автомашина барып соқтығысқан. Оқиға орнында 4 адам қайтыс болды. Алдын ала мәліметтер бойынша көз жұмғандардың және зардап шеккендердің арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Қазір апатқа байланысты Ресейдің Алтай өңірі бойынша Ішкі істер министрлігі тергеу шараларын жүргізіп жатыр. Бүгін таңертең 8:45 минут кеткенде Алтай өңірінің А-322 тас жолының 108-ші шақырымында болған жол апаты туралы қоңырау түсті. Өскеменнен Новосібірге бет алған жолаушылар автобусы мен екі жеңіл автокөлік соқтығысқан. Барнаулдағы автобекеттің күшімен жолаушыларды басқа көліктерге отырғызып, Новосібірге жеткіздік. Қазір Алтай өңірінде қатты жел соғып, көктайғақ болып тұр. Сондықтан жүргізушілер жолға шыққанда абай болуы керек. Жамбыл облысында жаппай төбелестен зардап шеккендердің қатары әлде қайда көп болуы мүмкін. Соңғы мәліметтер бойынша жарақат алған 9 адам дәрігерлерден көмек сұрап барған. Жамбыл облысының Қарагемер және Құмтиын ауылының азаматтары кеше кешкісін өзара жанжалдасып, ерегістің соңы атысқа ұласқан. Бір азамат оқ тиіп көз жұмды. 30 жасар азаматтың өмірін қиған күдікті оқиға орнынан қашып кеткен. Құқық қорғаушылар оны әлі іздестіріп жатыр. Тәртіп сақшылары ауылдан талқаны шыққан 4 автокөлікті тапқан. Қазір ауыл аймақ құқық қорғаушылардың бақылауында. Төбелестен зардап шеккендердің жетеуі үйлеріне қайтарылды, екеуі әлі де ем қабылдап жатыр. Келесі күні, 7-сі күні 11:50-де және 3:30 шамасында екі науқас әкелінді жедел жәрдем автокөлігімен. Аяқтарында оқтың жарақат алған жаралары мен беттерінде және денелерінде жарақат алғандары бар. Көмек көрсетіліп, атылған оқтары алынды. Алматыда жүк вагоны жанар жағармай бекетінің аумағына аударылды. Соның салдарынан жақын маңдағы тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Жүк вагонының бірі бос. Сол бос вагон жанар жағармай бекетінің бензин мен дизель отыны сақталған жерасты қоймасының үстінде жатыр. Екінші вагонға қара түсті металл тиелген. Ал тұрғындар қауіп төндіріп тұрған цистерна өртеніп кете ме деп алаңдап отыр. Оқиға орнына барып келген тілшіміз Лаура Қуанышқызының материалы.
Бүгін сағат 2-ден 20 минут кеткенде Бөкейханов көшесінің бойында орналасқан жанармай бекетінде төтенше жағдай орын алды. Тосқауыл ретінде тұрған вагон цистернаның үстіне құлаған, сол цистернаның ішінде 56 тонна жанармай болған. Қазір Бөкейханов көшесінің бойында екі бағыттағы жолдар жабылды. Жақын маңдағы ескі үйлерден 30 адам эвакуацияланды. Оның 5-еуі бала. Вагондарды сүйреп шығару үшін құтқарушылар шақырылды. Жедел көмек келгенмен Жетісу ауданының тұрғындары өмірлері үшін алаңдаулы. Себебі жұрттың айтуынша мұндай оқиға осымен 4-ші рет қайталаныпты. Вагон Біз тұрғындар жиналып, мына вагонды алып тастау туралы өтініш жазған болатынбыз. Себебі 1989 жылы осы жерде үлкен жарылыс болған. Өміріміз үшін алаңдаймыз, бірақ сөзімізді ешкім тыңдамайды. Төтенше жағдайға байланысты арнайы штаб құрылды. Оқиға орнында теміржол басшылығы, жанар жағармай бекеті желісі, қалалық құтқару қызметінің өкілдері әлі жұмыс істеп жатыр. Темір жол вагон аударылған жерде жапа шеккендер жоқ. Жетісу ауданының әкімі бастаған штаб құрылды. Оқиға орнында әлде қауіпсіздендіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қазір вагондарды қауіпсіздік шараларын сақтай отырып, жанар жағармай бекет аумағынан шығарып алу мәселесін қарастырып жатыр. Ал жақын маңдағы үйлерге еш зияны жоқ дейді олар. Алайда тұрғындар цистерна жарылып кете ме деп қауіптеніп отыр. Лаура Қуанышқызы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өскеменде жақында трамвайлар жүрмей қалуы мүмкін. Кәсіпорынның Шығыс Энерготрейд мекемесі алдындағы қарызы бүгінде 63 миллион теңгеге жеткен. Егер берешек 22 қарашаға дейін өтелмесе, энергиямен қамтамасыз етуші компания трамвай паркын электр қуатынан ажыратпақ. Бұл жөнде ресми түрде кәсіпорын басшылығы мен қалалық әкімдікке ескертілген. Жалпы қалада күнделікті трамвай қызметін 1300-1400 адам пайдаланады. Қазірде қала билігі көлік қатынасы саласында туындаған осы мәселені реттеуге күш салып жатыр. Трамвай мүмкін тоқтап қалатын болса, осы қарыздары үшін. Сонда бізде ғана 3-7 перевозчигіміз бар. Енді автобус дейміз ғой. Сол перевозчиктарымыздан сәйкес жүретін маршрут бойынша графиктарын көбейтеміз. Мүмкін ойланып жаңа бір маршрут шығарамыз. Қытай Халық Республикасы Қазақстанмен ауыл шаруашылығы саласындағы әріптестікті одан әрі дамытуға ниетті. Көршілес елдің арнайы шақыруымен Бейжіңге барған премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов Қытайдағы әріптестерімен және ірі компаниялардың басшыларымен кездесті. Таяуда Қытайға 20 мың тонна бидай мен 2 мың тонна өсімдік майы жөнелтіледі. Шығыстағы көршіміз Қазақстандағы ірі қара малын өсіру жобасына 600 миллион доллар көлемінде инвестиция салуға келісіп отыр. Сондай-ақ оңтүстік Қазақстан облысы құны 100 миллион долларды құрайтын агроиндустриалдық кешен салмақ. Біз үшін кездесу жемісті аяқталды. Үш меморандум мен бір келісім шартқа қол қойдық. Алдағы уақытта қазақстандық әріптестерімізбен бірлесіп агробиржасын құрмақпыз. Қытай тарапы инвестициялық және қаржылық қызметтерге жауапты болады. Техникалық қолдау мен қызметкерлер дайындауға Далян биржасы көмек жасайды. Өткені қазір Далян ауыл шаруашылық өнімдерін биржада сатуда әлемде алдыңғы орында. Жаһан жаңалықтары. Бейжіңде әлемнің екі жетекші экономикалық державасының көшбасшылары кездесті. Америка Құрама Штаттарының президенті Дональд Трамп Қытайға осыдан бірнеше сағат бұрын жетті. Ол екі күндік сапары барысында Қытайдың төрағасы Си Цзиньпинмен екі жақты сауда және Солтүстік Корея мәселелерін талқылайды. Болжамдар бойынша Ақ Үй басшысы Қытайдан Пхеньянмен арадағы іскерлік байланысты қысқартып, солтүстік кореялық жұмысшыларды елден шығаруды талап етпек. Бұған дейін ядролық және зымыран сынақтары жасаған үшін Ким Чен Ын режиміне қарсы Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі санкция қабылдағаны белгілі. Құрама Штаттардың Қытайдағы елшісінің айтуынша, Дональд Трамптың бұл сапарының маңызы өте зор. Меніңше президент Трамптың осында келіп президент Симен кездесуі тарихи мәнге ие. Олар бұған дейін Гамбургте жүздесті, 9 рет телефон арқылы сөйлесті. АқШ президенті Солтүстік Кореядан төнген қауіпті еңсеру мәселесінде Қытайдан қолдау көріп отыр. Пхеньянға санкциямен қысым жасалып жатыр, бірақ әлі де атқарылуы тиіс шаралар бар.
40 тонна картоп пен жеміс жидекті елген Ресейдің бірнеше жүк көлігі шекарадан кері қайтарылды. Мұндай шешім қабылдауға әкеліне жатқан өнімнен зиянкестің табылуы себеп болған. Жалпы жыл басынан бері 1,5 мың тонна өнім тиелген 88 жүк көлігі шекарадан өткізілмепті. Импорттық тауардан өсімдік зиянкестері табылған. Бұл деректер бойынша 59 әкімшілік іс қозғалып, 3 миллион теңгеге жуық айыппұл салынды. Кезекті заңсыз тауар шекарадағы тексеріс кезінде тіркелді. Арнайы өткізілген сынама шетелдік өнімнің құрамында құрт барын анықтаған. Ол карантиндік зиянкестер қатарына жатады. Үш автокөлік ұсталып, соның тексеріс нәтижесі бойынша бір автокөліктен үлгі алу барысында картоп өнімінен осында зиянкес анықталып, алтын түсті картоптың жұмыр құрты. Үш көлікте кері қайтарылды. Екі фура картоп болды, 20 тоннадан 40 тонна. Және де лимон, апельсин бір фура. Қазақстанда шығарылған азық-түлік өнімдері Ресейде үлкен сұранысқа ие. Бұрын біздің тауарлар тек Мәскеу, Санкт-Петербург сынды ірі шаһарлар мен шекаралас өңірлерде ғана сатылса, қазір өзге де қалаларға тарала бастады. Мәселен, Екатеринбургте қазақстандық тауарлардың саудалана бастағанына бір жыл ғана болды. Соның өзінде жергілікті жұрттың көңілінен шығып жатыр. Оған әріптесім Нұртас Солтанұлы куә болып қайтты. Игорь Высоков біздің бұрынғы отандасымыз. Оның сауда-саттықпен айналысқанына жарты жыл ғана болды. Кәсіпкер Екатеринбург қаласында қазақтың ұн мен макарон өнімдерін сатады. Тауарды іргелес жатқан Қостанай мен Қызылжардан тасып жүр. Идея возникла после переезда. Қазақстаннан Ресейге көшіп келген соң осы іспен айналысу туралы ой келді. Себебі жергілікті ұн мен макарон бізге мүлде ұнамайды. Өйткені ресейлік өндірушілер азық-түліктің бағасын арзандатамыз деп сапасын жоғалтып алған. Сондықтан Қазақстаннан әкелген біздің тауарымызды ресейліктер таласып алып жатыр. Александр да біздің жерлесіміз. Ол Екатеринбургтегі азық-түлік сататын дүкендер желісінің иесі. Сөредегі мына 300-ден аса өнім түрлерінің барлығы да Қазақстанда жасалған. Кәсіпкердің айтуынша алғашында жергілікті жұрт жатырқай қарағанмен, қазір Қазақстандық азық-түлікті жұрт іздеп жүріп алатын болды. На сегодняшний день мы открыли уже. Біз қазір 7 бірдей азық-түлік дүкенін аштық. Қазақстандық өнімді Екатеринбург қаласы мен облыс аумағында да таратып отырмыз. Айына шамамен 40 тоннадай тауар сатамыз. Қазақстандық азық-түлік туралы жұрттың пікірі өте жақсы. Себебі оның құрамында консерванттар мен зиянды бояулар жоқ. Не очень понравилось. Маған қазақстандық өнімдер ұнайды. Біраз уақыттан бері осы дүкенге арнайы келіп, кәмпит, шоколадтарды алып жүрмін. Ресейлік фабрикалармен салыстырғанда қазақстандық шығарылған тауардың сапасы жақсы. Екатеринбург қазақстандық тауарлар үшін жаңа нарық. Себебі бұл жерде біздің отандық өнім енді-енді тарала бастады. Әйтсе де бастамасы жаман емес. Бастысы екі елдің кеден ашық, яғни барыс-келіске кедергі жоқ. Сондықтан қос бірдей кәсіпкер жерлесіміз келешекте сауда-саттықты арттырғалы отыр. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Екатеринбург қаласынан. Лиссабонда халықаралық веб-саммит ашылды. Жаһандағы ең ірі технологиялық конференцияға биыл бірінші рет Қазақстан да қатысып жатыр. Мәртебелі жиынға қазақстандық делегацияны премьер-министрдің орынбасары Асқар Жұмағалиев бастап барды. Сандық технологияны дамытуға арналған шарада еліміздің басты байланыс операторы Қазақтелеком компаниясы жеке стендін көпшілікке таныстырды. Әлемнің алпауыт компаниялары, ақылды жастары мен қалталы кәсіпкерлерінің басын қосқан жиыннан тілшіміз Нұрсұлу Қасымның репортажы. I'm so happy to be here at the Web Summit in Lisbon. Робот Софияның сөйлеген сөзі мірдің оғындай. Дауысы бет қимылда адамнан айнымайды. Америкалықтар құрастырған қызға таңдана бергенде, өзгелерде жасанды интеллекті дамытудағы соңғы жетістіктерін жұртқа жайып салды. Жүргізушісі жүретін көліктер, тағамды өзі дайындайтын машиналар, ақылды әмиян. Шараға әлемнің 170 елінен 60 мың адам қатысып жатыр. Қазақстандық делегацияны бастап келген премьер-министрдің орынбасары Асқар Жұмағалиев көпшілікке цифрлық Қазақстан жобасын таныстырып, елдің сандық экономикаға көшуге бет бұрғанын мәлімдеді. Нақты жоспарды жүзеге асыру үшін әлемдік тәжірибені игеру көптік етпейді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен келесі жылы біз экспо павильондардың бірінде Астана IT стартаптар хабын құруды көздеп отырмыз. Қазір соған дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Саммитке қатысудағы мақсатымыз осындай ауқымды шараларды өткізу барысымен танысу. Сондай-ақ креативті, инновациялық жобалары бар жастарды елге тартып, хабтың жұмысына белсене қатысуға шақырамын. Цифрлық Қазақстан бағдарламасын сапалы іске асыру Қазақтелеком компаниясының да басты мақсаты. Google, Microsoft сынды алыптардан қалыспай, ұлттық байланыс операторы да саммитте өз стендін ашты. Қазақтелекомға қазір нарықтағы сұранысты жақсы түсінетін, білетін жоба әзірлеушілер ауадай қажет.
Себебі біз интернет қызмет, жаңа жүйелер, финтех қосымшалары, электронды коммерция бағыттарында көп жұмыс істеп жатырмыз. Дегенмен компанияның креативтілігін арттыру үшін тың идеялар керек. Адамдар осы жерге өзінің ойларымен келеді. Сол ойларын біз тыңдаймыз да, өзіміздің жаңағындай осындай планшетті олар тіркеледі, өзінің аты жөнін қалдырады, идеясын айтады, біз оны жазып аламыз. Сонымен бәрін соны жинап, біз олармен ары қарай байланысып жұмыс істейміз. Веб-саммит стартап иесі мен сол жобаны қаржыландырушы және қолданысқа енгізетін компания үшін таптырмас мүмкіндік алаңы. Мұнда тың идеяға талас көп. Шетелдік IT саласының алғырлары қазақ компаниясында жұмыс істеуге құлшынып отыр. Өтіп бара жатып Қазақ Телеком павильонын көріп қатты таң қалдым. Мұндай шараға Қазақстаннан келіп қатысудың өзі үлкен жетістік. Стендтеріңіз соңғы технологиямен жабдықталған. Қатты ұнады. Климаттың өзгеруіне қарсы күрес туралы жобамды таныстырдым. Ұнатып жатса, қазақстандық компаниямен серіктестік орнатуға дайынбыз. Қазақстандық компаниямен қазақ елімен іскерлік қатынас орнатқысы келетіндер көп. Оны тараптар екі жақты кездесулер барысында жасырмай айтты. Цифрлы технологияны дамытуға бел шеше кіріскен Қазақстанды әлемдік қауымдастық өкілдері келесі жылы тағы да Лиссабонда өтетін веб-саммитке арнайы шақырды. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Лиссабон, Португалия. Оңтүстік Қазақстан облысының Сарағаш ауданында күн сәулесінен қуат өндіретін ірі станцияның іргетасы қаланды. Ол сағатына 20 мегаватт қуат өндіруге қауқарлы. Жобаның басты ерекшелігі станцияда өндірілген тоқ негізінен теміржолда пайдаланылады. Күн сәулесінен өндірілген энергияны теміржол тасымалына пайдалану әлемде алғаш рет қолға алынып отыр. Станция жеке инвестордың қаржысына салынады. Оған 14 миллиард теңге жұмсалмақ. Жоба қазір мемлекеттік сараптамадан өтіп қаржыландыру үшін банктермен келісімдер жасалу үстінде. Жылға күн станциясы Қазақстанда жасалған 77 мыңнан астам фотовольттық модульдермен жабдықталады. Құрылыс жарты жылдың ішінде толығымен аяқталғалы отыр. Инвесторлар жобаны жүзеге асыру аясында Астана Экспо көрмесі түрткі болғанын айтады. Нұрсұлтан Назарбаев және Қазақстанның қарыштық адамы. Осындай атаумен Қытай тілінде кітап жарық көрді. Бейжіңде осы туындының тұсаукесері өтті. Салтанатты шараға осы елде жұмыс сапарымен жүрген премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов пен шығарма авторы белгілі жазушы Джонатан Айткен қатысты. Шығармада Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбек жолын қарапайым болат балқытушыдан бастап Қазақстан президентіне дейінгі өнегелі өмір жайлы жазылған. Бұған дейін Нұрсұлтан Назарбаев және Қазақстанның қарыштық адамы қазақ, орыс, араб, түрік, корей және хорват тілдеріне аударылған. Бейжіңдегі салтанатты шараға Лондоннан арнайы келген кітаптың авторы Джонатан Айткен қызықты мәліметтерімен бөлісті. Оқырмандардың сұрақтарына жауап берді. Нұрсұлтан Назарбаев осыдан 60 жыл бұрынғы мектеп оқушы кезіндегі әдемі естелігін айтып беріп еді. 1957 жылы қаскелеңдегі мектепке Қытайдан бір оқушы хат жазады. Менімен кім хат алмасып танысқысы келеді деген. Бірақ көпшілігі оған күмәнмен қарайды. Қазақстанның бұл мемлекетпен қарым-қатынасы жоқ. Сол кезде бүкіл мектептегі 250 баланың ішінен 17 жастағы Нұрсұлтан Назарбаев суырылып шығып жауап жазамын дейді. Неге деген сұраққа мен Қытайды жақынырақ білгім келеді деді. Күн сайын күрделене түскен бүгінгі заманда өзара сенімге негізделген диалогсыз даму мүмкін емес. 2015 жылы басталған Астана клубы Еуразия құрлығы алдындағы мүмкіндіктер мен қауіп-қатерлерді талқылаудың ашық алаңы. Клубқа әлемнің беделді сарапшылары, бизнес көшбасшылары мен саясаткерлері мүше. Осымен үшінші мәрте өткелі отырған басқосуға дайындық қалай жүріп жатыр, оны Ғабит Бөкенбайдан білейік. Бұл Астана клубының екінші отырысы. Президент пен сарапшылар арасындағы сұхбат 3 сағатқа созылып, қызу пікірталас болған еді. Нұрсұлтан Назарбаев елдің ішкі және сыртқы саясаттағы тірлігін түгел жіпке тізіп, кез келген кикілжіңді шешудің жалғыз жолы диалог екенін ескерткен. Жалпы Еуразия ол жер шарының 1/3. Жұмыр жерді жайлаған халықтың 5 миллиардтан астамы осы мега құрлықта өмір сүреді. Ал Қазақстан болса, осы құрлықтың қақ ортасында тұр. Биылғы жылдың тақырыбы үлкен Еуразия 2017, 2027. Бұл келе жатқан 10 жылдықта біздің жаңағы Евразия не күтеді? Жаңағыдай бұл қандай жетістіктерге жетеміз? Біздің бағдарымыз соған сай келіп отырмын мысалы үшін.
Рас, Еуразия құрлығында Ресей, Қытай, АқШ және Еуроодақ елдерінің мүддесі тоғысқан. Қазақ жері арқылы әлемдік сауда-саттықтың ең төте әрі тиімді дәліз өтеді. Трансқұрлықтық дәліздің негізгі ойыншысы ресми Астана Еуропа мен Азияны географиялық жағынан ғана емес, саяси тұрғыдан да біріктіруге мүдделі. Бұған мысал ретінде Сирия мәселесіне арналған Астана процесін айтуға болады. Қазақ елі бір-бірімен жауласып отырған тараптарды бір үстел басына отырғызып қана қоймай, проблеманы шешу жолдарында ұсынды. Соңғы 2 жылдың ішін қарайтын болсаңыз, Қазақстан осы үлкен Еуразияға қатысты үлкен-үлкен кикілжің болсын, қандай да бір оқиға болсын, соның арасында жүрген мемлекеттің бірі. Мысалы үшін Сирияға қатысты Қазақстан бірнеше рет жаңағы осында жан жақ тараптардың бір-бірімен пікір алмасуына мүмкіндік берді. Осында кездесу ұйымдастырды. Қарашаның 13 мен 14 өтетін Астана клубына әлемнің 28 мемлекетінен 60-тан астам сарапшы қатыспақ. Келелі кеңесте Еуразиядағы көлік инфрақұрылым дамыту, өңірдегі көші-қон түйткілі, мұнай бағасының экономикаға ықпалы мен жаһандық сын-қатердің алдын алу жайы жете талданбақ. Ғабит Бөкенбай, Мақсат Тастенбеков, Қазақстан ұлттық арнасы. Қадірменді көрермен, ендігі назарларыңыз бүгінгі басты тақырыпта болсын. Студиямыздың қонағы инвестициялар және даму министрлігінің геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің төрағасы Ақбатыр Надырбаев. Ал біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.